Шымкент Қазақстандағы халық саны бойынша үшінші, аумағы бойынша бірінші қала. Ірі өнеркәсіп, сауда және мәдени орталықтардың бірі. Елді мекеннің қақ ортасындағы биік қамал қаланың көне тарихынан сыр шертеді. Цитадель құрылысын ұйымдастырушылардың әуелгі мақсаты ескі сызбаларға сәйкес қабырғаларын, ұңғылар мен мұнараларды дарбазаны 1964 жылғы жоспар бойынша қайта салу болды. Мұнда өлкенің көне тарихын баяндайтын ашық аспан аясындағы музей болады. Ал Шымкенттің бүгінгі мәдениетіне қатысты естен кетпес естелікті қалалық опера және балет театры сыйлайды. Бұл театр еліміздегі осындай үшінші және ең жас өнер ордасы. 2007 жылы ашылған театр бүгінге дейін репертуарына 20 шақты қойылым жиған. Алайда 2021 жылғы көктемде мекеме тарихының жаңа тарауы басталғандай болды. Жаңа директор болып, республикамыздың еңбек сіңірген артисі, атақты опера әншісі Майра Мұхамедқызы келді. Және театр тәуелсіз Қазақстанның алғашқы ұлттық операсы деп ауыз толтырып айтуға болатын жаңа опера қойды. Әкім Мырза маған алдыма тапсырма берді. Алдымызда Наурыз келе жатыр. Аналарымыздың күні, Наурыз мерекесі біздің жаңа жыл. Біздің өзіміздің қолтаңба операмыз жоқ. Сіз қандай операны бізге қойып бере аласыз? Өйткені осы жерде Домалақ ананың кесенесі бар қазақта. Өлі риза болмай, тірі баймайды деп. Сол сияқты сол аналардың құрметімізге осы Домалақ ана деген опера жаздырып жаңадан қойсақ қайтеді деп. Мұрат Айтенов мырзаға үлкен рахмет. Сол маған сенім артып, осындай үлкен операның қандай қиын екенін біле отыра, маған сеніп осы премьераны істеуге батасын берді. Шынымен де алға қойылған міндеттің жүгі ауыр. Ұжымды әкімшілік жағынан да, шығармашылық жағынан да толық қайта реттеу керек еді. Аз уақытта аттестация өткізіп, оркестрді, опера мен балет труппаларын жаңартады. Содан кейін директордың алдына театрдың негізгі құрамы келгенде қарым қабілетін байқап, қандай музыкалық материалға әлі келетінін анықтайды. Осындай алғышарттармен және идеясын алып, Майра Мұхамедқызы композиторға хабарласады. Тасқын Жар Мұхамед Қытайдағы Үрімжінің тумасы. Композицияны Қытайдан оқып бастап, кейін Алматыдағы консерваторияға оқуға түсіп, белгілі композитор, қазіргі мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлованың класын бітірген. Ахмет Жұбанов атындағы мектепте сабақ беріп, түрлі музыкалық материал жазған. Алайда операны алғаш қолға алып тұр. Опера деген жалпы классикалық музыкадағы ең бір қиын жанр деп ойлаймын, өйткені ол оның ішінде хор бар, квинтет бар, бүкіл полный оркестр бар, дуэті бар мысалы. Сол жанрлардың бәріне дайын болу керек болды. Соның бәрін мен консерваториядан бастап дайындадым ау деп ойлаймын. Бірақ өзім шынын айтсам сенбеймін, бір айдың ішінде жазып алған жазып қойғаныма. Бәлкім сұрақтың сондай қысқа екенін білгенде мен соған батылым барар ма еді деп ойлаймын да, бірақ жалпы көз қорқақ дейді ғой, адам іске кірісіп кеткенмен бірден жазып кеттім кірісіп. Музыка жазу басталғанда командаға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Асхат Майемиров либретто авторы ретінде қосылады. Күні-түні таң демей отырып, сол Домалақ ананың бейнесін, сахналық бейнесін, операдағы бейнесін қалай ашамыз, осы арқылы біз елге, көрерменге не айтқымыз келеді, әсіресе жас ұрпаққа қандай дүниелерді айтқымыз келеді деген кезде, расында сол Домалақ ананың біз партиялар арқылы, осы опера арқылы біздің ұлттың рухани құндылықтарын дәріптегіміз келді. Ұлы даланың кеңдігін, елдігін, елдің ауыз біршілігін, операда дала қызықтары бар, дала тойлары бар, мынау жар-жар болсын, осының барлығы бір керемет қазіргі композиторымыз Тасқын Жар Мұхамедтің бір ерекше музыкалық көзқарасы арқылы, композиторлық қолтаңбасы арқылы сол сахнадан көрініс тауып жатыр. Бұл арада қазақтың жоқтауы да бар, зары да бар. Бұл арада елге аманат айтатындай жаңағы даланың дарабоз анасының бейнесі бар.
Бірақ айдың ішінде либретто мен музыкасы жазылғаннан кейін уақыттың тығыздығына орай үздіктердің ішіндегі үздік режиссер керек болады. Осылайша жобаға Михаил Панджавидзе келеді. Театр әлеміндегі белгілі қоюшы, Ресейдегі үлкен театрда көп жыл жұмыс істеген, татар опера және балет театрымен және Белоруссияның ұлттық үлкен театрымен жұмыс істеген. Шымкенттегі шағын әрі жас театрға директордың жеке өтініші бойынша ғажайып жасауға екі аптаның ішінде екі актілі операны қоюға келіпті. Нет маленьких театров, есть маленькие режиссеры и исполнители. Кішкентай театр деген болмайды, кішкентай режиссерлер мен орындаушылар ғана болады. Бастығым опера режиссері, драма режиссері деген мамандық жоқ, драматургия режиссері деген бар деп үйреткен. Опера, балет театры, цирк, бәрі бір заңға бағынады, өнер ортақ, тек тәсілдері әртүрлі, барлық жерде бір қағида бар. Қызықты бастама, өте қызық ой, жақсы жоспарлары көп, енді іске асыруға да қалды, сәл уақыт жетпей қалды. Әрине, шығармашылық шабыт асыққанды ұнатпайды. Алайда афишалар ілініп тұр, кестеден шегіну мүмкін емес. Шымкент театры мұндай қайнаған жұмысты бұрын көрген емес. Театрда бұрыннан жұмыс деп келе жатқан операның қоюшы суретшісі Домала ғананың сұрапыл жауынгердің жүрегін жұмсарта алатын мейірімді табиғаты туралы ой толғап жүріп, декорациялар жасағанда міндетті түрде ұлттық мұраны негізге алады. Декорацияға келетін болсақ, бұл жерде көп декорациялар символикалық шешіммен жасалып отыр. Мынау жасалып отырған декорацияларымыздың бәрінде қазақтың ой өрнектері, жаңағы ұлттық дәстүрлік тұрмыстық жаңағы атрибуттар қолданылған. И солар бейнеленген. Супер занавесті алатын болсақ, бұл жерде архандар. Архандар қазаққа тән образ. Ол көп жағдайда арханды көп қолданады. Жылқы бағу өнер, жылқы бағуда тұрмыстық дәстүрінде жалпы көшпенді халық болғаннан кейін осы образды архан арқылы шешіп отырмыз. Сценографияда киіз үйдің элементтері, керегелер, басқұрлар мен шаңырақ қолданылған. Декорациялардың жылжымалы болуы артистерге ыңғайлы болғанында ғана емес, мұнда халықтың көшпенді өмір салтының мәні жатыр. Думала хана операсының қойылымына өте аз уақыт берілді, сондықтан біз барынша күшімізді салдық. Жұмысшыларымыз, бізде бутафорлар, сахна машинистері, одан кейін реквизит қызметкерлері барынша күш салып, бір-бірімізге жәрдемдесіп, жабыла жұмысты деңгейіне жақындаттық. Нәтижесі таң тамаша қылады. Кішкентай сахнада локациялар жылдам ауысып, әсерлі де ауқымды оқиғалар бірінен кейін бірі өтіп жатыр. Осы тұста ұлттық эстетиканың тағы бір элементі бар. Хор мен балет артистерімен қатар тағы бір ерекше орындаушы пайда болды. Бас кейіпкер мінген бос тұлпар. Балет труппасы да спектакльге жанын салып дайындалды. Қойылымда сахнадағы бүкіл әрекетке қарқын беретін 6 би бар. Оларды қою үшін астаналық балетмейстер Әбдірасул Исекеев келді. Очень много обсуждали режиссером, композитором, либретистом. Режиссермен, композитормен, либретистпен көп талқыладық. Кеңесіп талқыламай би қоймайды. Композитор, либретист, немесе режиссер, немесе балетмейстер міндет қояды. Мына түсін осылай көргім келеді деген сияқты. Например, сцена періштелері, которые... Мысалы, баланы қайта тірілтетін періштелер сахнасы. Мен ол жерде қанаттар, жан, тазалық, ағаш бұтақтарын көрсеттім. Артта тұрғандар тынып қалды. Олар қаза болған 6 ұл, одан кейін қыздардың біреу тұрады. Міне бұл әулеттің және өмірдің жалғасуын бейнелейді. А потом одна поднимается, это и есть уже продолжение рода жизни. Қоюшы балетмейстердің айтуы бойынша, әдетте мұндай ауқымды спектакль жарты жыл бойы қойылады. Тапсыруға екі апта ішінде дайын болған. Таңертеңнен түнге дейін сахналық және оркестрлік дайындықтар үздіксіз өткен. Домалағана операсының премьерасы қалай өткені, артистердің жұлдызды құрамы және Шымкент көрерменінің үздіксіз қол соққаны туралы Global Art жобасының келесі бағдарламасында баяндаймыз.